Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан біліңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Мен сіздерге кеңесім, аккаунтыңызды әрқашан закрытый қылдырыңыз. Себебі сіздің историяңызда рекламалар қарамайды, посттарыңызда рекламалар көбісі лайк басады, подписчиктер тоже лайк, реклама компаниялар всегда не жазады, комментарияда тіпті кәдімгі реклама аккаунттар Инстаграмда жетеді. Сондықтан жоғары жағына басамыз міне мына жаққа. Одан кейін настройкаға кіреміз, ең астында көріп отырсыздар. Конфиденциальность дегенге кіреміз. Міне, контакты деген жерде міне маған басамыз. Әрқашан закрытый аккаунт қойыңыз. Енді сіздің аккаунтыңыз закрытый болады. Оған дейін менің аккаунтым открытый болды. Кез келген рекламалар, историялар, барлығы менің историямда қарайтын еді. Посттарымда қарайтын еді. Енді олар тек қана енді осы адамдар қарай алады, подписчиктерім. Закрытый аккаунт болғанда адамдарға осылай болып көрініп тұрады. Ол адам подписаться етеді, яғни запрос жібереді. Сіздерге уведомление болып келуі мүмкін, немесе міне көбіне осы жерге келеді. Мен осылай қалдырып тастадым. Мен жүрек жаққа басамыз, уведомление жаққа міне. Запросы на подписку дегенге басамыз. Мен көбіне осылай қарап аламын, кім адам, посттар қандай, фейк болса мен көбіне удалить етемін. Бірақ фейк болмаса, дұрыс адам танитыным болса, подтвердить етемін. Обновление жасап жүресіз де болды. Міне, подпис салсы деп тұрады. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бер не бәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписаться етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке асан, төменгі пробел, истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.